Халықаралық музей күні мерекесі қарсаңында Көкшетаудағы Мәлік Ғабдуллин мұражайында ертегілер әлеміне саяхат атты қойылым көрсетілді. Іс-шараның басты мақсаты өскелең ұрпаққа қазақ ауыз әдебиетінің шығармашылығын насихаттау. Театрландырылған қойылым басталардан бұрын музей қызметкерлеріне халықаралық мерекеге орай салтанатты түрде алғыс хаттар табыс етілді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, тарих пен өнер қабысқан іс-шара өскелең ұрпақтың қазақ әдебиетіне деген қызығушылығын арттырады. Балалар халық ертегілерін тыңдап қана қоймай, қойылым арқылы көріп мағынасын терең түсінеді. Біздің музейіміздің қызметкерлері жыл сайын осы үлкен өзіміздің мерекемізге үлкен дайындықпен атсалысады. Осы жылы да Қазақ драма театрымен бірлесіп ертегілер әлемін қойдық. Бұл біздің қаламыздағы балаларға үлкен қуаныш болып сыйланып жатыр. Музей қызметкерлері облыс әкімінің атынан алғыс хат пен облыстық мәдениет басқармасының атынан алғыс хаттармен, құрмет грамоталарымен марапатталып жатыр. Ақмола облысындағы бүкіл халықаралық музейлер күні мен Ақмола облысындағы барлық өзіміздің әріптестерімізді құттықтаймыз. Қойылымды тамашалауға келгендердің қатарында бастауыш сынып оқушылары, қала тұрғындары мен қонақтар да бар. Ал сахна саңлақтары көрерменді кәсіби шеберлігімен тәнті етті. Жалпы балаларға ұнады деп ойлаймын. Себебі Мәлік атамыздың атына берілген осындай керемет музей болашақ, біздің болашағымыз жастарға ол міндетті түрде жету керек. Ол кісінің алған төс белгісі. Яғни ол төсбелге өте бір қиыншылықпен соғыс заманында жеткен, және соны кішігірім біз ертегі арқылы жеткізгіміз келді. Бір ай алдын осы тапсырманы алдық, бір ай бойы осылай режиссердің көмегімен және актерлардың көмегімен осылай сказканы шығардық. Қазір қаланың барлық мұражайлары жыл сайын дәстүрлі түрде өтетін мұражайдағы түн акциясына дайындық жүргізіп жатыр. Анна Рахымжан, Рахат Салиев, Алишер Шокубаев, Көкше ақпарат.